3 жылдың ішінде көптеген өзгерістер болды. Мемлекет басшысының тапсырмасымен де мемлекеттік қызметке кірудің барлық жаңағы жағдай жасалынды. 3 жылдың ішінде 70-ке жуық құжат біздің қолымыздан өткен екен. Мемлекеттік қызметшілер де кез келген адам қоғамның алдына жауапкершілігін сезінеді деп ойлаймын. Қоғам болып, осы мемлекеттік қызметшілерге біз қайта көмектесуіміз керекпіз. Қазақстанның болашағы жарқын болатынына мен сенем. Армысыз құрметті көрермен, эфирде Қызмет Talks подкасты. Бүгінгі эпизодта мемлекет пен қоғам арасындағы диалог, мемлекеттік қызмет саласындағы қоғамдық кеңестің жұмысы туралы сөйлесеміз. Студиямыздың бүгінгі қонағы PhD доктор, заңгер, мемлекеттік қызмет істері агенттігінің жанындағы қоғамдық кеңестің төрайымы Бибігүл Ағыбаева. Бибігүл ханым, студиямызға қош келдіңіз. Бүгін сізбен осы жалпы қоғамдық кеңес дегеніміз не, олардың жалпы қызметі қандай, сол туралы әңгімелессек. Студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Бибігүл Шакірбайқызы, бүгінгі таңда қоғам мен мемлекет арасында осы диалог неліктен соншалықты маңызды болып тұр, сол туралы айтып өтсеңіз. Жалпы мемлекет пен қоғамның арасындағы диалог, тиімді диалог, ол біздің қоғамымыздың дамуына, мемлекетіміздің дамуына тікелей әсер етеді деп есептеймін. Себебі енді 2019 жылдан бастап біздің мемлекетте осы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы іске асып жатыр. Оны жүзеге асыру әрбір қазақтың мойнында деп есептеймін, қазақстандық азаматтың мойнында деп есептеймін. Себебі мен ойлаймын, бұл елдің дамуы, қоғамның өсіп өркендеуі, ол әрбір қазақстандық азаматтың мақсаты да, жаңағы негізгі идеясы да деп айтуға болады. Себебі қоғам мен мемлекеттің ең негізгі байланысы, мысал үшін қоғамда қандай мәселе өзекті. Енді құлақ асатын мемлекеттер өмір сүріп жатырмыз. Бұл жерде сол өзекті мәселелерді дұрыс жеткізу, ол қаншалықты өзекті, оны шешудің, жаңағы мәселелерді шешудің тиімді жолдары қандай, осының барлығын жаңағы қоғамның өзекті мәселелерін мемлекеттік билікке жаңағы жеткізу, және те мемлекет деңгейінде қандайды бір саяси шешімдер қабылданған кезде осы халықтың мұнын естіп, халықтың өзекті мәселелерін естіп, осы мәселелерді қалай шешуге болатын жаңағы халық енді өз айтып отырады енді. Бізге осы мәселе өзекті, шешу жолдары осындайды талап етеміз деп. Сол кезде мемлекеттік саясатты жаңағы бекіткен кезде, оны енді көптеген реформалар өтіп жатыр қазірдің өзінде, оны бәріміз куәміз оған. Сол себепті бұл жерде жаңағы мемлекеттік саясатты жүргізген кезде халықтың мүддесін ескере отырып, кез келген деңгейде шешім қабылдау, ол міндетті түрде қоғам мен мемлекеттің жаңағы тікелей байланысының, жаңағы өзара байланысының нәтижесі ретінде ол мемлекеттің дамуы. Ол әрбір азамат үшін өте маңызды. Сол себепті бұл жерде енді мен ойлаймын, қаншалықты енді бұл жерде акцент тиімді дегенге, диалог, неше түрлі диалогтар болып жатыр ғой. Бірақ бұл жерде мен ойлаймын, нәтиже болу үшін, мемлекет даму үшін, қоғам риза болу үшін, ол жерде жаңағы диалогтың тиімділігі. Яғни тиімді болу үшін біз не істеуіміз қажет. Оны мысалы қоғаммен тіл табысудың өзі де қазіргі таңда ол жеңіл жұмыс емес. Себебі әрбір адам өзінің жаңағы философиясы бар, өмірге деген көзқарасы бар, өзінің мінезі бар, өзінің мүддесі бар. Бір адам мысалы материалдық құндылықтарға басым келеді. Біреу айтады, мен қоғамға, қазақстандықтарға жұмыс істегім келеді дейді. Мысалы, бұл жерде материалдық емес құндылықтар жаңағы адамның ішінде бой алып жатыр. Сол себепті бұл жерде мен ойлаймын, егер де осы қоғамдық кеңестерде, жалпы қазір мысалы үшін осындай енді соңғы жаңалықтардан, референдумнан кейін біз енді көреміз ғой, мысалы үшін қазір президент ұсыныс жасады, мысалы үшін халық кеңесі болсын, ол халық кеңесіне қоғамдық кеңестің мүшелері кірсін, ол не үшін қажет? Яғни мемлекет үшін, мемлекет басшысы үшін, кез келген шенеунік үшін осы қоғамның мүддесі, яғни маңызды ендігін білдіреді. Енді осыны тиімді болу үшін мен ойлаймын, әр адам өзінің жеке мүддесін ойламай, егер де сен шынымен де патриот болсан, егер де шынымен де адамға жақсылық жасағың келіп тұрса, адамды жақсы көретін болсан, өз жеріңді сыйлайтын болсан, өз мәдениетіңді құптайтын болсан, онда
дейтін барынды салып, өз мүддеңді ойламай, қоғамның мүддесін ойлап келетін адамдар жаңағы осы қоғамдық кеңеске кіретін болса, мен ойлаймын, бұл кез келген диалог тиімді болады. Яғни оның жаңағы нәтижесін халық көріп отырады. Мен солай деп ойлаймын. Сол кезде диалог тиімді болады. Бибігүл ханым, жалпы қоғамдық кеңес дегеніміз не? Және бұл мемлекеттік қызмет, мемлекеттік органдардың ашықтығын қамтамасыз етуде қандай функцияларды атқарады? Енді бұл сұраққа жауап беру үшін ең бірінші заңнан бастайықшы. 2015 жылы біздің елде қараша айының 2-ші жұлдызында қоғамдық кеңестер туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Заңның 1-ші бабына сәйкес қоғамдық кеңестер ол дейтін консультативтік кеңестік орган. Бұл жерде адамдардың ең негізгі мақсаты осы мемлекеттік органдардың жұмысын жаңағы бақылауды жүзеге асыратын адамдар. Жалпы қоғамдық кеңес, мен де байқадым, біздің қоғамда енді біраз адамдар қоғамдық кеңестің не екенін білмейді. Мысалы үшін маған журналистердің өзі де бір ретте маған сұрақ қойды, қанша теңге аласыздар деп. Иә, ол ақылы ма деген сияқты. Қоғамдық кеңеске кірген адамдар, ол менің ойымша өз жерін сыйлайтын, халқын құрметтей алатын патриот адамдар, өз ісінің мамандары. Яғни мен дейтін адам дейтін өзінің тәжірибесін негізге ала отырып, осы қоғамдық кеңеске кіруді мақсат еткен кезде мен осы жұмысты атқара аламын ба? Менің қоғамдық жұмысым, яғни тегін жұмыс, қоғамның дамуына үлесімді қосқым келеді деген адамдар кіреді. Сонымен қатар бұл жерде жаңағы мына адами факторларды негізге ала отырып, біз айтамыз, әрбір саланың маманы кірсін деп. Мысалы үшін мемлекеттік қызмет істер агенттігі, бұл дейтін жаңағы жалпы мемлекеттік қызметтің HR институты. Яғни ол дейтін адами капитал, еңбек қатынастарын реттеу, мемлекеттік қызметке қабылдау, мемлекеттік қызмет қызметші қандай да бір теріс қылық жасаған кезде тәртіптік жауапкершілікке тарту, этиканы бұзған кезде, бұның барлығы жалпы еңбек қатынастарын реттейтін жаңағы ұйым. Сол кезде, мысалы үшін, әрбір бізде енді мемлекеттік органдардың неше түрлісі бар, иә, сол кезде, мысалы, сала-салаға бөлінген ғой енді мемлекеттік органдар. Енді мен ойлаймын, егер де, мысалы үшін, ішкі істер министрлігі бар, оқу ағарту министрлігі бар. Әрбір мемлекеттік органның жаңағы органның қасында өзінің қоғамдық кеңестері бар. Тура біз сияқты. Мысал үшін, егер де қоғамдық кеңеске кіру мақсат еткен кезде, бұл жерде мен ойлаймын, әрбір саланың жеке-жеке мамандары кірсін. Осы салада тәжірибесі бар, ойы бар, айтатын сөзі бар. Жаңағы қандай да бір ұсыныс жасаған кезде оны тек қана хайп үшін емес, жаңағы өзінің білімін, тәжірибесін негізге ала отырып, осы жүйеге мен өзімнің үлесімді қосайшы, осыны жақсартайшы, осыған көмектесейші деген адамдар кіретін болса, мен ойлаймын, әрбір кез келген қоғамдық кеңес ол тиімді және те нәтижелі болады деп есептеймін. Жалпы мемлекеттік қызметтер агенттігінің қоғамдық кеңесіне құрамына кімдер кіреді, сол туралы айтып өтсеңіз. Енді біздің қоғамдық кеңестің агенттіктің ең негізгі функцияларына сәйкес, біздің қоғамдық кеңестің құрамына осы еңбек қатынастары мамандары, яғни заңгерлер, сонымен қатар медиа саласының жұлдыздары деп айтуға да болады. Сонымен қатар енді белсенді журналистер. Журналистер негізі ол қандай адамдар? Ол жан-жақты адамдар ғой. Қоғамда не өзекті, соны біліп отыратын адамдар. Сол себепті мен ойлаймын, осындай адамдардың кіргені ол өте жаңағы қоғамдық кеңестердің дамуына, нәтижесіне үлкен ықпал етеді. Сонымен қатар міндетті түрде заңгерлер болу керек. Яғни осы мысалы мемлекеттік қызмет істер агенттігінің функциясына сәйкес осы саланы жетік білетін, осы салада өзінің нәтижесі бар, аты бар, жаңағы жеке бренд деп айтамыз ғой. Қалыптасқан тұлғалар келді біздің қоғамдық кеңеске. Мен ойлаймын, осындай мысалы үшін қоғамдық кеңеске кірген адамдар заңгерлер көбірек болу керек деп есептеймін. Жеке ол менің субъективтік ойым. Себебі біз көбінесе нормативтік құқықтық актілермен жұмыс жасаймыз. Сен заңды білмейтін болсаң, жалпы тәжірибен болмаса, енді осы қоғамдық жұмысты атқарудың өзі қиынға соғуы мүмкін. Сол себепті біздің қоғамдық кеңесте мысалы үшін көптеген мықты заңгерлер бар. Мысалы үшін
Астана қаласы бойынша жаңағы заңгерлер одағының төрағасы, сонымен қатар мемлекеттік қызмет істері саласының салалық кәсіподақтың төрағасы. Ол кісі өзі 30 жылдан астам жаңағы мемлекеттік қызметте қызмет атқарып, жоғары лауазымда отырған адам, осы кадр бөлімін басқарған адам. Сол себепті осындай адамдардың тәжірибесі мен білімі қоғамдық кеңесті әрине күшейтеді, жұмысын нығайтады. Сонымен қатар мен ойлаймын осындай кезде, мысалы үшін мен көптеген енді қоғамдық кеңестерді байқап жүрем, енді төрайым болғаннан кейін ана басқа қоғамдық кеңесте не болып жатыр, қалай болып жатыр деп мен енді салыстырмалы түрде қарайсың ғой, міндетті түрде. Сол кезде менің байқауымша енді кейбір азаматтар бар, білмеймін енді, мүмкін ол адамның жеке бір өзінің характері деп айтамыз, мінезі сондай ма, жоқ мәдениеті сондай ма, бір жаңағы шенеунікке отырып алып бір сондай бір жағымпазданатын адамдар көп. Мен ойлаймын, осы қоғамдық кеңестерде вообще негізі соны қою керек та. Біздің қоғам даму үшін шындықты айта алатын адам керек. Тек қана шындықты бетке айта салу міндет емес. Бұл жерде міндетті түрде жаңағы ойлап, осы тәжірибеді негізге ала отырып, жаңағы осы саланы дұрыстау керек деген кезде нақты фактілермен айталатын адамдар керек. Ұсыныстарын да, жақсы бір ұсыныстары, сонымен қатар қандай да бір мәселе көтерген кезде фактіні негізге ала отырып көтеру керек сияқты деп есептеймін. Бұл жерде қандай да бір өзіндік жаңағы мүдделерді жылжыту емес, осы саланы күшейтем деп келетін адамдар, ол дейтін қандай да бір басқа адамға комплимент айтудан бас тарту керек деп есептеймін. Себебі бұл жерге келдім ба, нақты нәтиже үшін келіп отырмыз ғой. Себебі қоғамдық жұмыс ол тегін жұмыс. Қоғамдық жұмыс ол дейтін әрбір жеке тұлға өзінің жеке уақытын бөліп, осы жұмысты мен атқарайшы деп келген адамдар ғой. Сол себепті мен ойлаймын, кез келген қоғам даму үшін, осы кез келген салада маман адамдар осы салалық қоғамдық кеңестерге кіріп, сол жерде өзінің нәтижесін көрсететін болса, сонымен қатар енді референдумдан кейін көреміз ғой, енді қандай адамдар қоғамдық кеңестердің атынан осы жаңағы халық кеңесіне кім кіреді. Осында халық кеңесіне де мен ойлаймын, осы институт дұрыс жасау үшін, осы президенттің идеясын жүзеге асырған кезде, бұл жерде де шыншыл адам керек. Біреуден қорқып, салаға жаны ашитын. Салаға, жалпы қоғамға жаны ашитын адам керек. Біреуге жаңағы жағымпазданып, өзінің бір жеке мүддесін тыныш отырып, мен тыныш отырып кете салатын адам керек емес бізге қазір. Әрине. Қоғам даму үшін шыншыл адам керек, шындықты айта алатын адам керек. Оны ұсыныстарымен болу керек. Сонымен қатар оны жаңағы өзінің идеясы жүзеге асқан кезде, оны жаңағы қоғамдық бақылау жасап, осы орындалып жатыр ма, қаншалықты тиімді, соның барлығын бақылап отыратын адамдар керек. Ол өте ауқымды жұмыс негізі. Әрине, ол біраз уақыт алатын жұмыс. Осы қоғамдық кеңесті басқаруды ұсынған кезде, төрайым болуды ұсынған кезде сіз бірден келістіңіз бе? Жалпы бұл енді сіздің отбасылық өміріңіз бар, жеке өміріңіз, хоббиіңіз бар, жұмысыңыз бар деген сияқты қоғамдық жұмысқа да уақыт бөлу керек болды ғой сізге. Сол кезде сіз қалай шешім қабылдадыңыз жалпы? Білесіз ба, мен ойлаймын, негізі осы қоғамға жұмыс жасау, ол адамның ішкі дүниесінен шығатын нәрсе. Осындай бір қажеттілік туындай бастайды. Мен мысалы үшін енді еңбек құқығымен айналысқаныма 22 жылдан асты. Соның 10 жылын ғылыммен айналыстым. Именно дәл осы еңбек қатынастарын зерттедім. Сол себепті осы агенттік конкурс жариялаған кезде, әрине, мен өз-өзіме сұрақ қойдым. Менің осы қоғамда болуым қаншалықты пайдасы бар? Пайдам тие ма, жоқ па? Пайдам тимесе, мен ол жерге бармас едім. Мысалы үшін мен басқа, мысалы ішкі істер министрлігіне мен бармаймын, мысалы. Себебі ол жұмысты мен білмеймін. Мен ешқашан полицейлермен жұмыс істеген жоқпын. Мен кадр бөлімінің басшыларымен, кадровиктармен, заңгерлермен жұмыс істеп көрген адаммын. Басшылармен жұмыс істедім. Кез келген ол жеке сектор болсын, мемлекеттік сектор болсын, мен басшылармен жұмыс істей аламын. Себебі кез келген басшы қандай да бір жаңағы жұмыскерлерге байланысты шешім қабылдаған кезде, мен ойлаймын, бұл жерде әділдік 100% болу керек. Себебі кез келген адамды жұмыстан шығарсан да, қандай да бір тәртіптік жауапкершілікке тартсан да, оның жаңағы әсері міндетті түрде ол тек қана бір адамға ғана емес, оның жалпы отбасына әсер ететін шешім. Сол кезде менің ең негізгі мақсатым осы заңды негізге ала отырып, кез келген адамға жаңағы
әділ шешім қабылдау, кез келген адамға жағдай жасау. Себебі әрбір адам енді өмірінің 50%-нан 50%-нан артық уақытын жұмыс орнында өтеді. Сол себепті мен ойлаймын, енді осы қоғамдық кеңеске келген кезде мен осындай тағы да бір сұрақ қойдым. Егер де енді менің мінезім сондай да, егер де бір қандай да бір өтірік жұмыс жасау керек болатын болса, біреуге иә деп отыратын, мен оған келмеуші едім. Негізі осы агенттіктің қазіргі атқарып жатқан жұмысына мен ризамын. Себебі ең негізгі мақсат қазір жаңағы адами капиталды жаңағы нығайту, адами жаңағы сервистік адамға бағдарланған сервистік жүйені құру процесі жүріп жатыр ғой қазір, мысалы үшін да. Оның барлығы мен ойлаймын, кез келген мемлекеттік қызметшіге жаңағы қызметшінің құқықтары мен мүдделерін үстемдігін білдіреді. Яғни кез келген мемлекеттік қызметші ол кім? Ол жаңағы осы мемлекет саясатын жүзеге асырып жүрген тұлға. Кез келген жаңағы реформаларды жүзеге асырып жүрген тұлға. Ол да қазақстандық азамат. Біздің қоғамда енді кейбір кезде енді осындай теріс пікірлерді мен оқыған кезде мен кәдімгі комментарий жазып тастаймын, ұрсып тастаймын. Неге сіздер сөйтіп айтасыздар? Мемлекеттік қызметші ол да қазақстандық азамат. Ол да жұмыста отырсыз сияқты. Бірақ ол мемлекеттік қызметте жасайды, сіз жеке секторда жұмыс жасайсыз. Айырмашылық тек сонда. Сол себепті мен ойлаймын, әрбір адам жұмысқа келген кезде өзінің жаңағы важная персона, маңыздылығын. Әрбір адам жұмысқа келген кезде өзінің маңыздылығын сезіну керек. Оның құқықтары орындалуы керек. Және де әрбір адам өзінің міндетін жүзеге асырған кезде жауапкершілік функциясын орындайтын кезде ол адамның жаңағы еңбек нәтижесі міндетті түрде болады. Сол еңбек нәтижесі қаншалықты жоғары я төмен болатыны әрине ол сол адамға байланысты, және де олардың басшыларына байланысты. Сол себепті ойлаймын, қазіргі таңда осы агенттік осы 3 жылдың ішінде көптеген өзгерістер енгізіліп жатыр. Мемлекет басшысының тапсырмасымен жасалып жатқан концепциясында оқып шықтық. Қазір мысалы үшін заң жобасы да дайындалды. Оған да біз өзіміздің ой пікірімізді айтып шықтық. Бибігүл ханым, сіз қоғамдық кеңесті 3 жыл бойы басқарып келе жатсыз. Мемлекеттік қызмет агенттігінің жанынан құрылған қоғамдық кеңес осы жылдар аралығында қандай нақты жұмыстар жүргізді және қандай қызметтерді сіз мақтанышпен айта аласыз? Біріншіден, енді қоғамдық кеңестің кез келген мүшесі, мен ойлаймын, менің сөзімді растайды деп. Себебі көптеген жұмыс, енді біз іште жүргеннен кейін, біз оны білеміз, куә болып жүрміз. 3 жылдың ішінде енді көптеген өзгерістерге біз куәміз. Оны жасыруға да болмайды, себебі іште жүргеннен кейін біз оны көріп отырмыз. Оны тек қана мен емес, басқа да менің әріптестерім менің сөзімді растайды деп есептеймін. Себебі осы 3 жылдың ішінде, мысалы үшін да мемлекеттік қызметке кірудің өзі жеңілдетілді. Мысалы студент кезімде де мен мысалы мемлекеттік қызметке өзім кіргім келді, барғым келді. Сол кезде 2003 жылы мемлекеттік қызметке кірудің өзі өте қиын болды. Мен өзім Қызылға бітірген адам, тестлерін бәрін тапсырып, жаңағы собеседование деңгейіне келіп, сол кезде өтпей қаласын. Себебі ол кезде бәке, жәке, әйтеуір біреудің баласы, біреудің қызы өтіп кететін. Біздің заманда солай болды, 2003 жылғы. Қазір мен қарап отырмын да, менің де дипломым 100% қызыл, жаңағы 100% 5 деген бағадан тұрады енді. Енді қазіргі таңда қарасам, мысалы мемлекеттік қызметке жақсы оқыған жаңағы студенттер оқуды жақсы білетін болса, олар ешқандай шектеусіз жаңа мемлекеттік қызметке кіре алады. Ол қандай тамаша мүмкіндік деймін да. Біздің кезімізде GPA жоғары болса, мемлекеттік қызметке барғысы келсе, мархабат, конкурссыз өте қаласын. Біздің кезімізде ондай болған жоқ, мысалы үшін. Оның барлығын салыстырмалы түрде қараған кезде, қазір мысалы мемлекеттік қызметке барған адам, егер де осындай бір, мен ойлаймын, негізі мемлекеттік қызметке барғысы келетін адамдар, ол осы көбінесе мектеп деңгейінен, университетте жақсы оқитын балалар, ол көбінесе осындай бір тәртіпке, дисциплинаға көнген адамдар ғой. Олар дейді мемлекеттік қызметке барғысы келеді, костюмын киіп, осындай бір жағынан оның құндылықтары мемлекетке құндылықтары мемлекеттік қызметке сай келеді да. И көбінесе сондай жас жігіттер, қыздарға, мен ойлаймын, егер де жаңағы университетті жақсы бітіріп жатса, GPA-лер жоғары болып жатса,
ол тамаша мүмкіндік. Ол біріншіден. Ертең әке шешесінің де басы қатпайды, мысалы үшін университет бітіргеннен кейін мына бала қайда барады деп. Мемлекеттік қызметке барады. Неге бармасқа? Біздің кезімізде ол біздің арманымыз еді. Қазір мен мысалы ойлаймын, мен қазір барсам мен қандай керемет мүмкіндік. Ата-анасы да мейрам, өзі де мысалы сразу жұмысқа кіріп кетеді. Екіншіден, осы 3 жылдың ішінде жаңағы мемлекеттік қызметке кірудің барлық жаңағы жағдай жасалынды. Жаңағы заманауи технологияларды пайдалана отырып, қазір сен дейтін мемлекеттік қызметке барған кезде интервью деңгейінде нақты бір адаммен тілдесіп отырмайсың, оның субъективтік бағасын алып, мысалы үшін да, үйден отырып, қашықтықтан, тесттен өтесің, камераға қарап отырып жауап бересің. Сонымен қатар жаңағы осы заманауи технологияларды пайдалана отырып, қазір мысалы мен байқап отырмын, мемлекеттік қызметшілерге ИИ бағдарламасында оқытып жатыр. Оның барлығы заманға сай әрекеттер деп есептеймін, оның барлығы қажет. Қазір мысалы мемлекеттік қызметке кірудің өзі жеңілдетілген. Бұрын мысалы көптеген заңды оқушы еді, қазір мысалы тестілерді тапсырған кезде 4-ақ заңды ғана білесің. Конституция, мемлекеттік қызмет істері, жаңағы мемлекеттік қызмет туралы заң, сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң және мемлекеттік қызметшілердің этикалық кодексін. Себебі оның кез келген қызметкер, мемлекеттік қызметке келген адам оны білу керек. Оны білмесе, ол қасақана жаңағы заңды білмегендіктен оны заңды бұзуы мүмкін. Ал заңды бұзатын болса, ол жауапкершілік, жұмыс орнында жауапкершілікке тарталамыз ғой. Сол себепті мемлекеттік қызметке түскен кезде жаңағы кіргісі келетін адамға мысалы қазір барлық жағдай жасалынды деп есептеймін. 4 заңды оқып, мазмұнын түсінетін болсан, сен тестілерді жеңіл өтпетесің. Ол екіншіден. Үшіншіден, мысалы үшін мен ойлаймын, енді көптеген мемлекеттік қызметкерлердің ең негізгі мұңы енді ол жалақысы. Бірақ ол дейтін енді агенттіктің функциясына жатпайды ғой. Ол жаңағы экономика министрлігіне жатады. Ол жалпы Қазақстанның үкіметке жататын мәселе. Жалпы Қазақстанның экономикасы қашан дамиды, сол кезде жалақы да көтеріледі. Ол енді агенттіктің функциясының бірі деп мен ол агенттіктің құзыретіне жататын сұрақтар емес. Бірақ агенттік жалпы осы жұмысқа қабылдаған кезде, тәртіптік жауапкершілікке тартқан кезде, мемлекеттік қызметке шығу тәртібі, методологиясын қарайды. Жалпы осы мемлекеттік қызметтің ең негізгі HR бөлімі ғой. Былай қарапайым сөзбен айтқанда. Сол себепті енді мен ойлаймын, егерде Қазақстанның экономикасы тұрақталып, осындай жаңағы мүмкіндік туып жатса, мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы өседі. Сонымен қатар мемлекеттік қызметке көптеген мамандар қайтадан жүгіріп келіп, енді біз жасыратыны жоқ, көбінесе енді жалақыны ойлайтымыз ғой біраз адамдар, Мысалы, кейбір адамдар мысалы бар жеке секторда ақшасын тауып алды, подушка безопасности деп айтамын, соның барлығын жасап алды. Бірақ ол мемлекеттік қызметке 40 жасында келгісі келеді. Ол айтады, мысалы үшін, маған жалақы керек те емес. Жалпы енді жалақы болғаннан кейін жүре берсін, бірақ мен негізгі мақсатым пайда табуда емес, осы мемлекеттік қызметте жұмыс жасап халқыма қызмет еткім келеді деген азаматтар өте көп. Олар да келіп жатыр мысалы үшін. Кейбір адамдар керісінше мемлекеттік қызметтен кетіп жатыр, жалақы төмен, мен жеке секторда жұмыс істегім келеді деп. Ол да кез келген адамның құқығы. Біз оны ұстай алмаймыз. Ол себебі конституциялық құқығы. Әр адамның таңдауы бар конституцияға сәйкес. Сол себепті ол қай жерде жұмыс істесе де, ол Қазақстанның деңгейінде жұмыс жасап жатыр ғой. Сол себепті әрбір адамға біз тек қана сәттілік тілей отырып, осы жұмысын тиімді болып, осы нәтижелі болса болды деп. Енді агенттіктің жанындағы қоғамдық кеңестің осы 3 жылда атқарған нақты бастамалары туралы айтып өтсеңіз. Нормативті құқықтық актілер қарастырылды, осыған қатысты қандай да бір статистикалық деректер бар шығар сізде? Әрине бар, 3 жылдың ішінде біз мысалы үшін 23 жылдың басынан бастап жұмыс істеп келе жатырмыз. 23 жылда біз енді қорытындылай келгенде 39 құжаттың жаңағы проектісін оқып, жобасын оқып, оған құқықтық баға берген екенбіз. Жалпы бұл жерде 24-ші жылы бізде 11 құжат, 25-ші жылы бізде 21 құжат бізден өткен екен. Кез келген осы мемлекеттік қызмет
қызметкерлердің еңбегін құқықтық реттеуге байланысты қатысы бар кез келген құжат, президенттен бастап президент жарлығы да болды. Мысалы 2 жобасын біз қарап шықтық. Кез келген құжат ол қоғамдық кеңес арқылы өтіп отырды. Оған енді біздің қоғамдық кеңестің ресурстары жеткілікті болды деп есептеймін, себебі өзім де осы саланың маманымын, менің әріптестерім де біраз заңгерлеріміз бар. Біздің заңгерлер осындай неді, біз енді заң факультетін бітірген адамдың мінезі сондай, біз орысша айтқанда буквоедпіз. Кез келген норма қабылдаған кезде, ол ертең жүзеге асқан кезде оны қалай қолданамыз, қиындық туындамай ма, бұл норма енгізілген кезде ертең адамның құқығын шектеп қалмай ма, қандай дау туындауы мүмкін. Кез келген норманы қабылдаған кезде, ол ертең практикалық жүзінде қалай жүзеге асады, ол ертең қандай да бір мәселе туындамай ма деген сұрақтарға жауап ол біздің ұсыныстарымызбен кетеді. Біз мысалы айтамыз, мына жерде рисктарымыз бар, оның барлығын біз ескеруіміз керекпіз. Сол себепті енді 3 жылдың ішінде 70-ге жуық құжат біздің қолымыздан өткен екен. Мен оған мақтан тұтам, себебі бұл жерде президент жарлығының да жобасы болды, үкімет басшысының да жобасы болды. Кез келген министрліктің, мысалы мемлекеттік қызметке қатысы бар министрлердің құжаттары, сонымен қатар осы агенттік төрағасының қандай да бір актілерінің жобалары біз арқылы өтіп отырды. Сол себепті мен ойлаймын, бұл енді үлкен жұмыс, ол өте ауқымды жұмыс. Кез келген жобаны жай ғана оқып шықпай, оған құқықтық баға беру, өз ұсыныстарыңды енгізу, оның барлығы ертең қалай жүзеге асатыны, оның барлығы да біз үшін үлкен жауапкершілік. Сол себепті енді нәтиже ретінде мен ойлаймын, енді оның нәтижесі қаншалықты тиімді болғанын, мысалы заң жобасы бізден өтті ғой, мемлекеттік қызмет туралы жаңа заң қабылданады бұйыртса, оның барлығы қазір парламентте қаралып жатыр. Кезінде ол бізден де өткен заң жобасы. Енді ол қаншалықты тиімді болатынын біз азаматтар оның тиімділігін қашан көре аламыз деген қашан көре аламыз деп біз өзімізге сұрақ қоямыз, бірақ оның барлығына уақыт керек. Оның кез келген заңның нәтижесі заңды қолдану практикасының нәтижесі ретінде біз оны көре аламыз да, уже заңды күшіне енгеннен кейін пайдаланған кезде ғана біз оны көре аламыз. Және де заңды пайдаланған кезде, кейбір кезде әрине 100% барлығын алдын алуға болмайды. Оны мүмкін емес деп есептеймін өзім. Бірақ заңды қолданған кезде, мысалы үшін уже қандай да бір өзгерістер мен толықтырулар енгізуге мүмкіндік туындап қалуы да мүмкін. Себебі ол тек қана осы заңды жүзеге асыру барысында ғана пайда болатын мәселелер. Жалпы жақсы, Бибігүл Шәкірбайқызы, жалпы осы қоғамдық диалогтың азаматтардың басқару үдерісіне қатысуынан кейін жалпы мемлекеттік қызметшілердің, мемлекеттік органдардың жұмысы қалай өзгеру керек деп ойлайсыз? Қалай өзгеру керек? Қазіргі таңда енді бұл қоғамдық кеңестердің жұмысы арқылы жалпы азаматтар басқару үдерісіне, басқару процесіне әсер етіп отыр, әсер етіп отыр. Осы орайда мемлекеттік органдардың жұмысы, жауапкершілігі қаншалықты өзгеру керек деп ойлайсыз? Бұл жерде енді қоғамдық диалог ретіндегі қоғамдық кеңестердің ең негізгі рөлі, мен енді өзім айтып кеттім, бұл жерде нақты маман болу керек. Ол біріншіден. Екіншіден, тегін негізде жұмыс тегін келеді деген азаматтар болу керек. Себебі мен мысалы мықты заңгерлерді білем. Олар маған кей кезде айтып жатады, Бибігүл, сен ана жақта көрініп жатсың, ана жақтан көрдік сені деп. Мен айтам, мен сияқты қоғамдық кеңеске кіріп, өзің пайдаңды тигізші деген кезде, ой жоқ, мен ақысыз, уақытым жоқ, мен содан кейін ақысыз мен жұмыс жасай алмаймын дейді. Бала шағам бар дейді. Мен де айтам, менің де 5 балам бар, бірақ мен оны жасап отырмын. Себебі ішкі дүниедегі өзінің адамның қажеттілігі туындайды да. Қоғамға жұмыс істегім келеді деген адам. Осы орайда енді мемлекеттік органдар, мемлекеттік қызметшілердің қоғам алдындағы жауапкершілігі қалай өзгеру керек? Мемлекеттік қызметшілердің қоғам алдындағы жауапкершілігі, бұл жерде тек қана енді заңға сәйкес жауапкершілікті білеміз ғой. Тәртіптік жауапкершілікке тарта аламыз, этиканы бұзған үшін де тарта аламыз. Сонымен қатар уақытылы хатқа жауап бермесе де жауапкершілікке тартамыз. Енді жауапкершіліктің деңгейі өте жоғарыда. Бірақ бұл жерде мен ойлаймын, қоғам болып, осы мемлекеттік қызметшілерге біз қайта көмектесуіміз керекпіз. Себебі осы кісілер осы жұмысты атқармаса кім атқарады? Сын беріп отырған адамға айтып көріңізші, сен барып мына жерге жұмыс істей аласың ба десең, бас тартады.
бірақ басқа біреудің еңбегін жаңағы 1 секунд нөл қылдырып жібереді, я болмаса айтасыз, төмендетіп жібереді. Бұл жерде енді екі тараптың да өзара жаңағы қатынасы, мен ойлаймын, жауапкершіліктен басталады. Басқа адамның еңбегін құрметтеуден басталады. Басқа адам, мысалы кез келген адам жеке сектор болсын, мемлекеттік секторде жұмыс істейтін болса, біздің қоғамның жаңағы мемлекетпен қоғамның ара қатынасы, диалогы тиімді болу үшін ең біріншіден бір-біріміздің еңбегімізді бағалауымыз керекпіз. Себебі енді елді аралап жүрген заңгер ретінде, сонымен қатар еңбек дауларымен, еңбек келіспеушіліктерімен айналысып жүрмін ғой, ол күнделікті менің жұмысым. Кез келген адам айтады маған, мысалы, адам айта алады, мысалы, жұмыскер, Бибігүл, менің жасаған еңбегімді бағаламай отыр бұл кісілер, мені адам ретінде көрмей отыр деп. Әрбір адам өзінің еңбегін, жаңағы нәтижесін мақсат етеді, сонымен қатар өзінің жасаған жаңағы жұмысына құрметті талап етеді. Иә. Бірақ кей кезде тәжірибеде осындай көрініп жатады да, өзінің еңбегін басқа біреу бағалағысы келеді, бағаласын дейді. Менің еңбегімді ана кісілер бағаласын дейді. Бірақ ол адам басқа біреудің еңбегін бағаламай отыр. Ол айтады, мысалы, біз мына жерде, мысалы, заводта жұмыс жасап жатырмыз, ана министрлікте не істеп отыр деп. Ол министрліктің ішінде қаншама адам жұмыс жасап отыр ғой. Әркім өзінен бастау керек. Әр адам өзінен бастау керек. Ол екіншіден. Сонымен қатар мен ойлаймын, егер де мемлекеттік қызметте жұмыс атқарып жүрген мемлекеттік қызметшілер тек қана заң алдында ғана, заңнан ғана қорықпай, қоғамның ашуынан да қорқатын болса, қоғамның жаңағы қоғамнан адамдардан осы қоғамға қызмет ету арқылы ел жұрттың батасын аламын деген азамат, ол міндетті түрде сол нәтижеге жетеді деп есептеймін. Себебі ол тек қана заңнан қорықпайды, ол ана қоғамның жаңағы бағасынан да қорқуы мүмкін. Қазіргі таңда енді әлеуметтік желілерде неше түрлісін жазып жатыр. Менің ойымша енді мемлекеттік қызметшілер де кез келген адам қоғамның алдына жауапкершілігін сезінеді деп ойлаймын. Өйткені қандай да бір қате шешім болып жатса, қандай да бір тез қабылданған шешімдерге халық өзінің реакциясын беріп жатқан кезде, резонанс тудырып жатқан кезде, қоғамның алдында жауапкершілікті сезінеді деп ойлаймын. Бірақ бұл жерде мен ойлаймын, енді қоғам реакция жасап жатыр, қоғамда осындай бір резонанс туып жатыр деген енді мәселелер көп, енді көріп отырмыз ғой әлеуметтік желіде. Бірақ мен ойлаймын, қандай да бір адамның, кез келген адамның еңбегіне баға берген кезде, сен сол саланың маманы болсан, объективті, әділ баға бере алатын болсан, жарайды, пікіріңді жаз. Бірақ нақты сен сол саланы білмейтін болсан, мен ойлаймын, моральдық тұрғыдан мемлекеттік қызметшіге енді баға беруден бас тартыну керек деп есептеймін. Себебі сен әділдікті талап етсен, әділ мемлекетте өмір сүргің келсе, басқа адамға құрмет көрсету арқылы үндемей қал. Ал егер де осы саланың маманы болсан, объективті өзіңнің шешіміңді жаз, өзінің ұсыныстарыңды жаз, ойынмен бөліс, мархабат, оған жол бар. Бірақ қандай да бір жеке субъективтік ойларын білдірген кезде басқа адамның жаңағы намысына тиіп кетіп, адами тұрғысынан қандай да бір жаңағы моральдық тұрғыдан қандай да бір зиян келтірмеуге тырысуымыз керекпіз. Себебі әлеуметтік желіні оқысан, енді кей кезде шашын тік тұрады, енді қарапайым сөзбен айтқанда. Ол дейтін басқа адамның құқығын бұзу дегенді білдіреді. Ал ол үшін жауапкершілік бар. Ол үшін жауапкершілікті қайта нығайтуымыз керекпіз. Себебі сол саланың маманы болмасан, қандай да бір жеке субъективтік ойынды жазу арқылы басқа адамның ар намысына тиіп, оның жасаған еңбегін нөл қылдырып, жаңағы түкке шығарып, жаңағы жоққа шығарып, быт-шытын шығаратын адамдар, мен ойлаймын, бұл дейтін аморальдық әрекет деп есептеймін. Содан бас тартуымыз керекпіз, себебі біз мәдени қоғамды құрып отырмыз. Қазақтың бойындағы мәдениет деңгейі ол бүгін ғана қалыптасқан мәдениет емес, ол біздің қанымызда, біздің бойымызда бар нәрсе.
Сол себепті осы өсіп келе жатқан балаларымызға үлгі болып, мінекей баға берсеңдер де объективті түрде баға беріңдер. Біреудің еңбегін құрметтеңдер. Ол да өзінің денсаулығын салып отырып жасаған, мысалы, еңбегі. Сол себепті осы басқа адамның еңбегін құрметтеу жаңағы мәдениетін барлығымыз бірлесе отырып соны нығайтуымыз керекпіз деп есептеймін. Дұрыс айтасыз Бибігүл ханым. Сіздің сөзіңізге қосыламын. Мысалы, мемлекеттік қызметте бір күнде жұмыс істеп көрмеген адамдар бар. Мысалы, мен алғашқы жұмысым мемлекеттік органда болды. Іште мемлекеттік қызметшілер күндіз-түні қандай жұмыс істеп жатқанын, ішкі кухнясын көргеннен кейін, мен қазір мемлекеттік қызмет туралы жаңағындай теріс пікір айтып, мемлекеттік қызметшілер не бітіріп отыр деген әңгіме айтылған кезде мен бірден өзімнің ойымды айтып тастаймын сол жерде. Құқықтарын қорғай бастайсыз да. Иә, шынымен де ол кісілер мемлекеттік қызметтің жалпы ішкі кухнясын көрмесе, мемлекеттік қызметшілердің қалай жұмыс істеп жатқанын, ол құжаттармен қаншалықты көп жұмыс істеп жатқанын түсінбеген кезде хейт көбінесе айтыла бастайды. Ол шынымен де диванный аналитиктер дейміз ғой енді. Ол кісілер әлеуметтік желіде отырып өзінің ойын пікірін оңды-солды жаза беретіндер көп. Әрине, сонымен қатар енді қолмен жасағанды мойынмен көтеру деген жаңағы қазақтың ұғымы бар. Сол себепті қандай да бір осындай бір теріс әрекет жасаған және де жеке тұлғаға қандай да бір сын пікір, жаңағы бір жаман сөздер айту арқылы осы жаңағы құқығын пайдаланып отырған адамдарды мен ойлаймын жауапкершілікке қайта тарту керек. Сол арқылы ол кісілерді тәртіпке бағындыру керек. Себебі заң мен тәртіп ол біздің қоғамымыздың дамуына тікелей әсер етеді. Ойымда бар нәрсені айта беру ол де дұрыс емес. Сол себепті бұл жерде енді әрбір жеке тұлғаның жауапкершілігі өз қолында, өз мойнында. Қандай да бір әрекет жасадың ба, соған жауап беруің керексің деп үйретуіміз керекпіз деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Бибігүл Шакырбайқызы, мемлекет басшысының адам мемлекетке емес, мемлекет адамға деген қағидасы қазіргі таңда мемлекеттік органдардың, мемлекеттік қызметшілердің ашық әрі адамға бағдарланған жұмыс істеуіне әкеліп отыр. Жалпы сіздің ойыңызша осы мемлекеттік қызметшілердің тұлғалық болмысы, кәсіби болмысы қандай болу керек? Мен ойлаймын, ең негізгі тұлғалық болмысы бұл жерде жауапкершілікті сезіну. Жауапкершілікті сезінбеген адам, ол міндетті түрде қандай да бір әрекеті заңға қайшы келіп қалуы мүмкін. Көбінесе солай болады. Заңға қайшы әрекет жасаған кезде ол адам мемлекеттік қызметші болсын, кез келген қызметші дейікші, жұмыскер. Егер де жауапкершілікті сезінбей қызмет атқаратын болса, оның жасаған жаңағы қызметі, елге жасаған қызметін нәтижесі теріс болып қалуы мүмкін. Ол теріс әрекет болып қалса, ол ерте жауапкершілікке тартылады, я болса жұмыстан шығып қалады. Сол кезде тек қана өзі ғана емес, оның отбасы мүшелері зардап шегетін болады. Сол себепті мен ойлаймын, кез келген адам өз функциясын жүзеге асырған кезде тек қана өзін ғана ойламай, өзінің отбасы абыройын да ойлауы қажет деп есептеймін. Біріншіден. Екіншіден, адал қызмет. Қолымыз таза, жанымыз таза болуы керек. Сол кезде жаңағы адамның ниетіне байланысты ғой да, болмысына байланысты. Егер де өз жаңағы адал қызметімді жүзеге асыра аламын деген адам мемлекеттік қызметке бару керек. Жоқ, мен өз әрекетіме жауап бере алмаймын деген азамат жеке секторде өзіне өзі басшы болып отыра берсінші. Ол енді ол адамның өзінің таңдауы ғой. Бірақ бұл жерде мемлекеттік қызметке барған адам өзінің алдында, отбасының алдында, қоғамның алдында, басшыларының алдында жауапкершілікті сезінетін адам болса, оның еңбек нәтижесі міндетті түрде оңынан болады деп есептеймін. Бағаланады. Пайдасы болады. Яғни бағаланады. Бибігүл Шакырбайқызы, жалпы қоғамдық бақылаудың негізгі мақсаты қандай? Жалпы осы қоғамдық кеңестің мүшелері қоғамдық бақылауды жүзеге асырған кезде, мысалы үшін өзіміздің қоғамдық кеңесімізді мысал ретінде көрсетейін. Бұл жерде жалпы осы заң, мемлекеттік қызмет істері туралы заң қаншалықты дұрыс орындалып жатқанын
біз мысалы қоғамдық бақылау жүзеге асырған кезде мониторингке қатыстық, иә. Мысалы үшін мемлекеттік қызметкерлердің құқықтары бұзылып жатқан жоқ па, этикалық жауапкершілікке тартқан кезде оның негізгі мақсаты енді тәртіпке салу ғой. Тәртіпке салған кезде қаншалықты заңды болды, осының барлығын жаңағы мониторинг жасау арқылы оны көріп отырдық. Жалпы бақылаудың ең негізгі мақсаты осы Қазақстан Республикасының кез келген заңдары, осы салаға тиісті заңдары қаншалықты дұрыс, тиімді жүзеге асып жатқанын бақылауды білдіреді. Жалпы осы қоғамдық жұмысымды атқарған кезде мен үшін тамаша бұл осындай бір мүмкіндік болды. Мысалы, қоғамның өкілі ретінде мені кез келген жаңағы отырыстардың ішіне енді құрамына кірдім мен енді. Мысалы үшін ПМКР, президенттік жастар кадр резерві деген жоба, ол мен үшін өте тамаша жоба болды. Себебі, мысалы, сыртта жүрген кезде біз оны байқамаймыз, бірақ комиссияның құрамына кірген кезде өз көзіммен көргенімді айтайын сіздерге. Осы жаңағы ПМКР, ол мен ойлаймын енді өте тамаша жоба, ол өте тамаша мүмкіндік, белсенді, білімді, тәжірибесі бар, елге қызмет еткім келеді деген жаңағы 35 жасқа дейінгі жастар келген кезде мен өзім таңғалдым. Қаншалықты білімді жастарымыздың бар екендігіне мен өзімнің көзім жетіп отыр. Комиссияның тұрақты мүшесі ретінде, мысалы, 5 күн комиссия отырысы болды ма, сол 5 күнде мен таңертеңнен кешке дейін отырдым. Өз көзіммен көрдім сұрақтарды, енді заңгер болғаннан кейін әрине біз сұрақты қоя аламыз де, керек болса сұрақты қойған кезде оның жауабы қандай болар екен деп мен өзім тыңдап отырдым да, мен енді жастарға мен тәнті болдым. Қандай тамаша. Мысалы, бір жігіт келді, қазір мен енді әлеуметтік желіде байқап отырмын, жаңағы президент әкімшілігіне жұмысқа алыпты ол баланы. Кореяда жұмыс деген жігіт прям маған ұнап кетті да, ана кісінің жауабы. Қазақша сөйлегеннің өзі қандай рахаттанып тыңдайсың ана баланы. Жаңағы шетелде жұмыс істеп келді, Корея мемлекетінің жаңағы елшілігінде жұмыс атқарды, кәріс тілінде білет, ағылшын тілінде білет, шатаспасам басқа да жаңағы көптеген тілдерді білет. Қай тілде сұрақ қойса сол тілде жауап беріп отырған қазақтың жігіті. Мен осындай ұл қыздарымды көрген кезде Қазақстанның болашағы жарқын болатынына мен сенем. Себебі осындай жастар билікке келетін болса, осындай жастар мемлекеттік қызметте жұмыс атқаратын болса, мен ойлаймын, міндетті түрде осындай жоғары лауазымда қызмет атқарып, осы кісілердің ресурстарын дұрыс пайдалана алатын болсақ, мен ойлаймын, жақсы нәтижеге біз жете аламыз. Себебі ПМКРде енді әйел адам болғаннан кейін, конечно, мен қыздарды тыңдап отырдым да, енді осы қыздарымызды көрейікші, қандай осы ер азаматтармен бәсекеге түсе ала ма, тамаша қыздар келді да. Осындай жастарға қараған кезде кәдімгідей менің патриоттық сезімім арта кетеді. Қазақстан болашағына, Қазақстанның қоғамының дамуына, мемлекеттің дамуына үлес қосып осындай жастар келетін болса, міндетті түрде жақсы нәтиже болады деп есептеймін. Бірақ қазіргі мемлекеттік қызметте жұмыс атқарып жүрген азаматтар, мемлекеттік қызметке енді келген азаматтар, енді преемственность поколений деп айтамыз ғой, мысалы, ұрпақтар сабақтастығы, сонымен қатар тәжірибемен алмасу дегенді білдіреді. Мысалы, мемлекеттік секторде жұмыс жасамаған адам мемлекеттік қызметке келетін болса, бұл жердің өзінің жаңағы жазылмаған да тәртібі болуы мүмкін. Неписанные правила деп айтамыз. Оны да сақтау, мысалы, сол жерде көптен бері жұмыс жасап жүрген азаматша дұрыс түсіндіріп, осы жеке секторде жұмыс жасаған адамды мемлекеттік секторде жұмыс істеуді үйрететін болса, мен ойлаймын, тамаша болады деп есептеймін. Сонымен қатар оның еңбек нәтижесі міндетті түрде жақсы жағын көретін боламыз деп есептеймін. Мен соған сенем. Жақсы, көп рахмет. Жалпы осы Бибігүл Шәкірбайқызы, сіздің осы қоғамдық жұмысыңыз үшін көп балалы ана бола отыра осындай үлкен ауқымды жұмыстар атқарып жатқаныңыз үшін көп рахмет айтамыз. Мемлекеттік қызмет саласының дамуына көп үлес қосып жатсыз. Осы еңбегіңіз бағалана берсін, абыройыңыз арта берсін. Бүгінгі подкастқа келіп, уақытыңызды бөлгеніңіз үшін көп рахмет сізге. Рахмет. Көп рахмет, Бибігүл Шәкірбайқызы.
Құрметті көрермен, Қызмет Talks подкастының бүгінгі эпизоды мемлекеттік қызмет істері агенттігі жанындағы қоғамдық кеңесінің жұмысы қалай жүргізілді, 3 жылда Бибігүл Шәкірбайқызының төрағалығымен қандай еңбектер атқарылды, сол туралы болды. Назар салып көргендеріңізге көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.